бүгін мемлекеттік хатшы қырымбек көшербаевтың төрағалығымен рәміздер жөніндегі республикалық комиссияның отырысы өтті қазір мемлекеттік рәміздерді пайдалануға қатысты заңнамаға өзгерістер мен толықтырулар әзірленіп жатыр халық оны пайдаланудың талаптары белсенді түрде түсіндірілуі тиіс қырымбек көшербаев мемлекеттік рәміздер тәуелсіздігіміздің басты құндылығы екенін және қазақстан халқының бірлігін бейнелейтінін атап өтті сондықтан рәміздерге қатысты құқық бұзушылықтардың алдын алу ведомствалық наградаларды оңтайлан жөніндегі жұмысты жалғастыру маңызды мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың таяудағы мемлекеттік рәміздерді пайдалануды кеңейту мақсатында заңнамалық және нормативтік актілерді қайта бойынша берген тапсырмасы аясында осы салада құқықтық актіге тиісті өзгерістер мен толықтырулар енгізілді бұл ретте жеке тұлғаларға тиесілі ғимараттарда үйжайларда оның ішінде балкондарда меншік көлік құралдарында мемлекеттік туды пайдалануға рұқсат беру мүмкіндіктері қарастырылған